Сәлеметсіңдерме, құрметті оқушылар! Бүгін біз Алматыдағы Бәйтен Омаров атындағы жас сахна театрында қойылған «Сыныптастар» өмір сабағы атты спектаклі жөнінде әңгіме өрбітетін боламыз. Бұл қойылымның тұсауы 2015 жылдың 5 мамырында кесілді. Режиссері адамның жасырын талантын ашудың хас шебері, көптеген театрлық марапаттардың иегері, Тәжікстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Барзу Абдуразақов. Пьеса 20 жылдардың соңында кішкентай ғана қалашықта басталады. Бір сыныпта оқитын поляк және еврей балаларының бастан кешкен оқиғасы баяндалады. Айтпақшы, Польшада Эдвабне деген қала бар. Сондағы 10 адам пьеса кейіпкерлерінің прототипі. Спектакль Тадеуш Слободзяниктің 2008 жылы жазылған «Біздің сынып» атты пьесасы желісімен қойылған. Пьеса баспаханада басылып шыға салысымен Израильдің Габима театрында оқылып, 2009 жылдың 40-егінде Лондондағы ұлттық театрда әлемдік тұсаукесер өтеді. Бір жылдан соң пьеса алғаш рет Варшавалық Воля театрында қойылады. Сонымен қатар бұл шығарма Польшаның ең беделді Нике әдеби сыйлығымен де марапатталған. Біздің қазақстандық сыныптастар өмір сабағы спектаклі 2015 жылдың театр маусымының басты жаңалығы болды. Сюжетке оралсақ, пьесада Польшадағы Холокосттың басталуы баяндалады. Тарихтан білетіндеріңіздей, екінші дүниежүзілік соғыста еврей халқын жаппай қыру орын алған болатын. Спектакльде кеше ғана балалық қиялы мен асқақ арманы бір болған сыныптастардың кейін ұлт ретінде өздерін танып, поляк пен еврей болып бөлініп, араздасуы сипатталады. Бірге ән салып, бірге ойнаған балалардың қорқыныш, азап, сатқындықты бастан кешіруі көрерменге ғана емес, актерлердің өздеріне де үлкен ой салды. Режиссер Барзу Абдуразақовтың сөзінше, бұл тақырып оған жақсы таныс. Ол кешегі достардың бүгін жауға айналғанын, туыстардың бір-бірін сатып кеткендерін өз көзімен көрген. Режиссер осы спектакльді көрген адам өмір құндылықтары мен басқа да маңызды мәселелердің қадырын түсінсекен дейді. Актерлердің еңбегіне ерекше мән берген жөн. Однажды я сел и написал письмо Абраму. Дорогой Абрам, первый сколько своего письма сообщаю тебе грустную весть. Наш одноклассник Якуб Кац и наша одноклассница Мара с ребенком мертвы. Их убили гитлеровские люди. Алғашында сыныптастар студенттер дайындаған эксперименттік жоба болғандықтан, режиссер рөлдерді актерлардың өздері таңдауына мүмкіндік берген. Спектакльде Виталий Куприянов, Агнет Орынтай, Вахет Изимов, Бахтияр Байсерік, Мадина Кулсейітова, Нұрғиса Қуанышбайұлы, Мадияр Сарыбай, Мирас Исаев және Жанель Серғазина сияқты жас таланттар өнер көрсетеді. Жоба қатысушылары спектакльді ойнау өздеріне қатты ұнағанын айтады. Әр дайындық олар үшін мереке сияқты өткен. Қойылым не бәрі 1.5 айда дайын болыпты.
Актерлар айтатын мәтіндерін қайталап, күнде таңнан кешке дейін дайындық жасаған. Готовы? Готовы. Готовы. Актер Вахит Изимов. Біз бір академияның студенттеріміз. Жастарымыз да шамалас, бір-бірімізді жақсы танимыз, сондықтан ешқандай қиындық туындаған жоқ дейді. Спектакль 2015 жылы қараша айында Санкт-Петербургте өткен «Арт Акраина» халқаралық фестивалінің бас жүлдесімен марапатталған. Бір жылдан соң бұл қойылым ТМД және Балтық жағалауы елдерінің Ресейдегі кездесу атты халықаралық фестивальдердің жүлдегері атанса, 2015 жылы Алматының үздік қойылымы деп танылды. Бүгінге сабағымызды осымен аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Енді осы тақырып бойынша сұрақтарға жауап берулеріңізді сұраймын. Бірінші сұрақ. Сыныптастар өмір сабағы спектаклінің премьерасы Алматыдағы Бәйтен Омаров атындағы жас сахна театрында қай жылы өтті? Екінші сұрақ. Спектакльге арқау болған пьеса авторы кім? Үшінші сұрақ. Сыныптастар өмір сабағы спектаклінің режиссерін атаңыз.